Астанадағы Азия чемпионатында жүлдегер атанған балуандар ақшалай сыйақы алды. Бүгін спорттық жекпе-жек және күш қолданылатын спорт түрлері қауымдастығы 14 спортшы мен бапкерлерін марапаттады. Айта кетейік, күні кеше аяқталған құрлықтық додада Қазақстан құрамасы 14 медаль жеңіп алған. Оның 5-і алтын жүлде. Нәтижесінде жерлестеріміз жалпы есептің топ басына шықты. Енді аталмыш балуандар Кореяда өтетін Азия ойындары мен Өзбекстанда өтетін әлем чемпионатына дайындалуда.